Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, сен білге эфирде, кешкі жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдодрамада Айгүл Жұмашқызы. Облыста карантин күшейіп, 65 жастан асқан кісілердің көшеге шығуына тыйым салынды. Бүгін Алматы облысының бас санитар дәрігері Ерғали Сыдыманов карантинді күшейту жөнінде жаңа қаулыға қол қойды. Құжат 19 қазан таңғы сағат 7:00-ден бастап күшіне енеді. Атап айтқанда түнгі клуб, бар, кинотеатр, караоке, бильярд, аттракциондар, интернет-клуб, антикафе, батут, балалар алаңдары толымдылығы 50 адамнан асатын мейрамханалар мен банкет залдарының жұмысына тыйым салынды. Қызметкерлердің кем дегенде 50% қашықтықтан жұмыс істеуге тиіс. Бір отбасы мүшесі болмаса, жалпы 3 адамнан артық топтасып жүруге болмайды. Қазпошта бөлімшелері халыққа қызмет көрсету орталықтары мен банктер таңғы 9-дан кешкі 18:00-ге дейін жұмыс істейді. Сонымен қатар жасы 65-тен асқан кісілердің сыртқа шығуына шектеу қойылады. Елдегі эпидемиологиялық жағдайға тоқталсақ, өткен тәулікте 100 адамнан коронавирус анықталды. Қазір еліміз бойынша 2618 адам коронавирустан ем алып жатыр. Олардың 107-сі бала. Жалпы стационарларда 2042 науқас, ал 576 адам амбулаторлық жағдайда ем қабылдауда. 81 адамның жағдайы ауыр, 12 науқас өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр. Айта кетейік, республикада COVID-19 жұқтырғандар саны 109302-ге жетті. Елімізде 4000-ден астам дәрігердің орны бос тұр. Республикада анестезиолог, реаниматолог, терапевт, жалпы практикалық дәрігер, зертханашы дәрігер, акушер-гинеколог, инфекциялық дәрігер жетіспейді. Биыл 31000-ден астам медицина қызметкері жұмыстан шығып 1200 дәрігер шетелге кеткен. Жұмыстан шығу себебі ретінде көбі тараптармен келіспеу, штаттың қысқаруы сияқты жайттарды көрсеткен. Республикада Қостанай облысында дәрігер жетіспеушілігі байқалса, практикалық дәрігерлердің көбі Түркістанда жұмыс істейтін. Мұнда терапевтер мен педиатрлардың саны басым. Касательно обеспеченности медицинскими кадрами, хотелось бы отметить... Медициналық кадр мен қамту мәселесіне келсек, Нұр-Султан мен Алматы қалаларында қамту көрсеткіші жоғары. Ал дәрігерлер жетіспейтін өңірлер қатарында Ақмола, Алматы, Атырау, Жамбыл, Қостана және Түркістан облыстары бар. Яғни бұл өңірлерде ресурс бөлуде тенгерім жоқтығын көрсетеді. Қала мен ауыл арасында кадрлық ресурстың дисбалансы байқалады. Пандемия мен коронавирус инфекциясы бұл бағытта да өзекті мәселе барын көрсетті. Облыстық көп салалы емханада ашық есік күн өтті. Жетісулық тұрғындарды жергілікті мамандардан бөлек Қазақ онкология радиология ғылыми зерттеу институты өкілдері қабылдады. Алматыдан келген тәжірибелі медицина қызметкерлерімен облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов кездесті. Олардың өңірге жоспарланған ұсыныс тілектерін тыңдады. Талдорандағы онкологиялық емханадағы қабылдау таңғы сағат 9-да басталды. Мамандар тек 1,5 сағатта 50 тұрғынды қабылдаған. Келген қыз келіншек маммография, ультрадыбыстық зерттеуден тексеруден өтіп, гинеколог дәрігерлер кеңесін алды. Ал онкологиялық ауруға күдігі бар азаматтарды КТА мен МРТ түсіруге тегін жолдама берді. Жалпы ашық есік күн аясында халыққа 7 маман қызмет көрсетті. Оның екеуі Алматыдан келген. Онкогинекология және онкомаммология бөлімшелерінің меңгерушілері, ғылыми атақтары, профессор және кандидат медицинских наук дәрігерлері бүгін консультация жасап жатыр. Барлығы тұрғындар үшін облысымыздың қаланың тегін консультациядан бөлек жаңағы минималды тексерулер жүргізіледі. Онкологиялық науқастарды емдеу мекемесінде 30-дан аса білікті дәрігер бар. Жалпы медицина қызметкерлер саны 200-ге жуықтайды. Облысқа келген меймандар өңірде атқарылған жұмысты оң бағалады. Жаман ауруға шалдыққан азаматтарға қызметін көрсететін мамандар саны жеткілікті екеніне ризашылығын білдірді. Десе де мына ескірген ғимарат орнына заманауи нысан салуды ұсынды. Талдықорғандағы бұл емхана кеңес кезінде салынған. Ескіріп, тозығы жеткен жерлері жетерлік. Осы ретте онкологиялық орталықты жаңарту қажет. 4 қабатты орталық салуды ұсынып отырмыз. Техникалық базамен қамтылған. Науқастардың сәулелік терапия алуына жақсы жағдай жасауымыз тиіс. Бұл өте маңызды. Бұл ұсыныспен облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов жете танысты. Өмір үшін күресіп жатқан азаматтарға қолдау танытатындарын жеткізді. Бұл мәселе алдағы уақытта облыс әкімдігінде қарастырылмақ. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы нақты ұсыныстарыңызды білдіріңіздер. Ғимарат құрылысының нақты жоба жоспарын көрсетіңіздер. Облыс әкімдігі қолдау танытады. Сондықтан нақты жоспарларыңызды ұсыныңыздар.
Айта кетейік, облыста қателесікке шалдыққандар саны 15 мыңнан асқан. Өңірдегі көп салалы ауруханадағы мына жүйе аурудың алдын алуға септесіп жатыр. Соңғы 9 айда олардың саны 1013-ке жеткен. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол іздеу үшін дәрігерлер скринингтен өту қажеттігін еске салады. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Жанұя орталығында кезекті қоғамдық қабылдау өтті. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжманов 33 тұрғынды қабылдады. Шараға көпбалалы аналар, мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен тұрмысы төмен отбасы мүшелері келді. Олар көкейтесті сауалдарын қойды. Сауалдардың дені әлеуметтік мәселелер болды. Тұрғын үй кезегі, көмір, мектеп формасы, мүмкіндігі шектеулі азаматтардың көшеде жүріп тұруы кедергілері және тағы басқа сайтылды. Батыржан Құлаймергенұлы әр келген азаматқа тұшымды жауап берді. Көтерген мәселелері уақытта қарастырылып, өз шешімін табатынын жеткізді. Айта кетейік, мұндай қабылдау Жанұя орталығында әр апта сайын өткізіледі. Екінші рет келіп тұрмын. Алдында ноутбук жайлы келгем, ноутбугын берді. Спортивка береміз деді, кроссовки, киімдер сол. Соны сұрайын деп едім, сөйтсем тігіліп жатыр деді, бұйырса ноябрьде беріледі деді. 16 декабрьде, то есть тағы да үйлер беріледі, егер очередь келіп тұрса, онда аласыздар деді. Егер келмей жатса, уже келесі жылы аласыз. Вот осы екі мәселемен келдім. Осындай қоғамдық шаралар жасағанда ризамыз. Биыл елде ипотекаға сұраныс артты. Өткен жылмен салыстырғанда 15% жоғары. Ал Талдықорғанда карантиннен кейін жылжымайтын мүлік бағасы мен оған деген сұраныс өзгерді ме? Шаһардағы баспана жайын бағамдаған тілшіміз тарқатсын. Ипотека несе нарығындағы драйвер екен анық. Бір жылда халықтың ипотекаға сұранысы 27,2%-ға артқан. Былтыр бұл көрсеткіш 12% болыпты. 5 жыл бұрын тек 7,9%-ті құраған. Яғни, ипотекаға үй алуға төлем қабілеті барлар көбейіп келеді. Үйлі болғандардың басым бөлігі тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің тұтынушылары деседі. 58%-де 7%. Мемлекеттік бағдарламалар да қалыс емес. Уақытылы салынып, баспанасыздар кезегі айтарлықтай жылжып жатыр. 938-де 8 шаршы метр тұрғын үй қолданысқа беру жоспарланып отыр. Ол 2009 жылға салыстырғанда 5%-ға жоғары. Жеке застройщиктің есебінен салынып жатқан қазіргі таңда 33 тұрғын үй, ол 1703 пәтерлі тұрғын үй. Оның ішінде шаңырақ және 5-10 жыл бағдарламасы арқылы біз биыл 106 пәтер береміз деп отырмыз. 7-20 жыл бағдарламасы арқылы 402 пәтер. Қалған 565 пәтерді олар өздері сата береді. Ал құны қанша болмақ? Енді бір бөлме пәтер 40 квадраттан басталады. Бағасы 6,5 миллионнан басталады. И 4 бөлме 100 квадратқа шейін болады. Оның бағасы 16 миллион, жаңа сәйкес келіп тұр бағдарламаға. Бағасы 180 мың шаршы метр. Бұл қаланың 8-ші ықшам ауданында салынып жатқан көп қабатты пәтер шаршысының құны. Дәл қазір мұнда 3 үйдің құрылысы жүріп жатыр. 175 пәтер. Алдағы жыл 90, қаңтар, наурыз айларында кезегімен пайдалануға берілмек. Ал жалпы Талдықорғанда пәтерлер мен жеке үйлер бағасы қандай? Статистикаға жүгінелік. Талдықорған қаласы бойынша бір бөлмелі пәтер құны 7 миллион мен 12 миллион теңге аралығында. Екі бөлмелі пәтер 9 бен 15 миллион теңге шамасында. Ал үш бөлмелі пәтерді 12 мен 20 миллион теңге аралығында алуға болады. Төрт бөлмелі пәтер құны 16 мен 30 миллион аралығында. Жеке тұрғын үй құны 8 миллион мен 100 миллион теңге аралығында. От расположения, это очень важно, какой этаж. Орналасқан аудандарына қарай тұрғын үйлердің құны әртүрлі. Ішкі ремонты мен қай қабатта орналасқаны да аса маңызды. Үй алушылардың қолындағы қаржысына қарай баспана тауып беруге тырысамыз. Халықтың 90% баспананы ипотека арқылы алады. Ал қолма-қол алатындар бұрынғы үйлерін сатып, үлкенірегін алғысы келетіндер, немесе енді қаржысын жинағандар. Шаңырақ жылжымайтын мүлік агенттігі мамандарының айтуынша, қазір нарықта сауда қайта қыза бастаған. Пандемия кезінде саябырлаған сауда үрдісі қазір қайта жанданыпты. Айтайық, Талдықорғанда мемлекеттік бағдарлама бойынша пәтер шаршы метрінің бекітілген құны 160 мың теңге. Алайда өз қаражатына құрылыс жүргізген кәсіпкерлер осы соманың үстіне 20-30 мың теңге қосып саудалайды. Шаһардағы үй нарығын күнделікті бақылайтын мамандар былай дейді.
Первичный же рынок с этого года 1 квадратный метр. Қала бойынша жеке компаниялар салып жатқан алғашқы сатылымдағы жаңа үйлерді шаршы метрінің бағасы 210 мың мен 250 мың аралығында, ал қайталама сатылымда 210-220 мың тенге. Атап өтерлігі, биыл өңірде 150 мың адам меншігіне үй рәсімдепті. Олардың 2788-і мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде баспаналы болғандар. Қуантарлығы, аймақта тұрғын үй құрылысы қарқынды. Көп қабатты үйлер бой көтерген сайын, үйсіздер үміті маздап, ертеңгі күнге сеніммен қарайтын болған. Мойындау керек, соңғы 5 жылда үйгезегі жылдам жылжып жатыр. Баспаналуға ынталылар да азаяр емес. Аймақ бойынша 51 мыңнан аса адам тізімде тұр. Мұны мамандар Жетісу жерінің өмір сүруге қолайлы, жайлы, қалаулы өңір болуымен байланыстырады. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Балқаш ауданында күріш ору жұмыстары қызу. Биыл аймақ 32 мың тоннадан аса ақ маржан алуды көздеп отыр. Шаруалар дайын өнімді өзге облыстардан бөлек алыс жақын шетелдерге жіберуді жоспарлауда. Жалпы ауданында күріш дақылын шабу науқаны 42 айынан бастап жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстарға 26 комбайн тартылып, қамбаға 32 мың тоннаға жуық астық түскен. Ал жалпы аудан бойынша биыл 9 мың гектар жерге егін егілген екен. Балқашта күріш өсірумен айналысатын ірі серіктестіктердің бірі Тамшыбұлақ. Биыл 1850 гектарға ақ маржан сепкен. Қазірде шаруашылық соңғы дақылды жинауға білек сыбана кіріскен. Еңбекші қауым күн түн демей жұмыс үстінде. Алқаптарда 8 комбайн егін орағына кіріскен. Біздің жауапкершілігі шектеулі серіктестік Тамшыбұлақ 1996 жылы береке акционерлік қоғамының негізінде құрылған. Биылға күріш жылы болған жоқ деп айтуға болады. Су тапшылығы болды, өздеріңіз білесіздер. Қазір сезон кезінде 100-ге жақын адам жұмыс істейді, а постоянно 70-тен аса адам жұмыс істейді. Биыл дәнді дақыл өсіруге ауа райы қолайсыз болса да, күрішшілер бар күшін салып, мол өнім алуға тырысқан. Еңбектері еш кетпепті. 6 мың тоннаға жуық ақ маржан алған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда едәуір аз дейді кәсіпкер. Өткен шаруашылық басшысы әр гектардан 42-45 центнер алсақ деп жоспарлапты. Тамшыбұлақтың күрішті тазылап тұтынуға дайын өнім етіп беретін зауыты да бар. Мұндағы жұмысшылар қазір қырманға түскен ақ маржанды кептіріп, қоймаға жиып жатыр. Одан кейін ішкі нарыққа шығаруға дайындайды. Егінменен 5 шаруашылық айналысады. Жалпы бұл күріш өнімі көрші мемлекет Қырғыз еліне, Өзбек еліне және кейбір шаруашылықтар Турция мемлекетімен де сауда саттықтар жасап, сол кісілерменен өнім алмасуда. Бұның сыртында 12-13 мың гектар жерге көп жылдық шөп егіліп, көп жылдық шөпте осы Алматы облысының барлық аудандарына таратылады. Мұнымен қоса ауданда арпа бидай орағынан 13 мың тонна астық жиналды. Жалпы аймақта егістік жұмыстары қазанның 25-не дейін жалғаспақ. Әмина Құдайберген, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Балқаш ауданынан. Жақсының аты өлмейді. Бүгін Талдықорған қаласында тағы бір мемориалдық тақта салтанатты түрде ашылды. Арнайы ескерткіш Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Өмірсерік Қалиұлының құрметіне ілінді. Ал бисмилля. Айтулы шараға Өмірсерік ағаны аса құрметтейтін зиялы қауым өкілдері, ізбасарлары мен ұрпақтары қатысты. Артына өшпес мұра қалдырған тұлғаның рухына тағзым етті. Игі іс қалалық ардагерлер кеңесінен бастау алған. Ұлы жеңістің 75 жылдығына орай қолға алыныпты. Осы мәселемен біз қаланың әкімшілігіне, қаланың әкіміне ұсыныс жасағанбыз. Қаланың әкімі жақсы бізді қолдады, қаражат бөлді деген сияқты. Соның арқасында біз бүгін өзіміздің жаңа жоспарлаған тақтайшаларымызды қойып атырмыз. Тәрбиелік мәні бар дүние. Мұны қаншама жаңағы халық естиді бұны. Сол табличканың маңайынан жүріп баратқан жастар көреді.
осындай ағаларымыз тәтелерін тұрған екен ау. Өмірсерік Қалиұлы белгілі театр және кино актері, Парасат орденінің егері, қазақ өнері мен мәдениетінің жарқын өкілі, саналы ғұмырының 40 жылын сахнада өткізді. Бекен Римова атындағы драма театрында қызмет жасады. 100-ден астам рөлді сомдады. Әсіресе тарихи тұлғаларды бейнелегенде шеберлігінде шек жоқ еді. Дауыс зор, алып тұлғасы батырлардың бейнесін сахналағанда көрерменді көзайым ететін. Көкінаймен Кеңгірбайды айттық, қалқамамен Кебекті айттық, жай айтқан жоқсың. Көптеген біздің театр сыншылары ол кісінің ойнаған рөлдеріне үлкен жоғары баға берді. Бұл кісінің бір қарапайымдылығы, оның әрбір сахнаға шыққан кездегі мынау қарапайым азаматтардың образының исі аңқып тұратын. Одан кейін бұл кісінің бір кереметтігі сол жаңадан келген біздерді, мысалы, бізден кейінгі келген азаматтарды баулуда, шәкірт ретінде жанына ертіп жүріп, әрбір жаңағы рөлдердің образдарын ашуда. Жалпы қаланың өркендеуіне үлес қосқан азаматтарға 28 естелік тақтасын орнату жоспарланған. Бүгінгі күні 17 сілінді. Қарашаға дейін өзгесін де құрметпен орнатып шықпақ. Мадина Несіпбек, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Алтын адамның құпиясын ашқан белгілі жаратылыстанушы ғалым Мағрипа Жылқыбаеваның қазақ ғылымына қосқан үлесі зор. Дүниеден озғанына жыл толған марқұмның Алматы қаласында алтын адамның аманаты, алтын адамның мұрасы және құпия күштер құдіреті деп аталатын үш томдық еңбегінің тұсауы кесілді. Әрі туған ауылында музей ашылды. Алматыдағы ұлттық кітапханада өткен басқосуға бір топ отандық және шетелдік зиялы қауым өкілдері мен ғалымдар жиналды. Алтын адамның аманаты немесе есік қорғанының жаһандық құпиясы, алтын адамның мұрасы немесе сақ қорғанының құпия тілі, 300 мың жылдық өмірнама және құпия күштер құдіреті деп аталатын үш томдық еңбектің тұсауы кесілді. Мағрипа Шөжеғұлқызы алтын адамның күміс зереншесіндегі 26 таңбасын физика-математикалық әдіспен зерттеп құпиясын ашқан әлемдегі тұңғыш ғалым. Әрі оның мыңнан аса жартас жазулары мен көне каллиграфиялық суреттердің шифрын оптика әлемі арқылы тапқаны тағы бір атанға жүк боларлық үлкен еңбек. Мұндайда ғалымның мүлде өзгеше ойлау тәсілі жұртты таңдандырады. Алтын адам тарихын өзге ғалымдар 3000 жылдың аржақ бер жағынан қарастырса, Мағрипа Жылқыбаева 50000 жылдық тарихтың терең қойнауына бойлатқан. Алтын адам бізге табылған, Қазақстандағы алтын адамның табылып жатқан 50000 жылдық тарихы бар екен. Яғни алтын адамдар тек қана Қазақстанда жатқан жоқ, ол бүкіл әлемде жатыр. Олар бір-бірімен байланысты, бір шындық бар. Қанша жерден біз бұл қияли әңгіме дегенімізбенен, біздің жамен айттым ғой, стандартты миларменен әртүрлі басқаша ойлайтын милардың арасында өте айырмашылық бар. Мағрипа Жылқыбаева Жамбыл ауданы Жамбыл ауылында 1945 жылы өмірге келген. Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің физика факультетін тамамдаған. Саналы ғұмырында жоғары оқу орындарында ұстаздық етті. Бел жазбай ғылыммен айналысты. Орайлы сәтте ғалымның білім алған алтын ұясы Жамбыл атындағы орта мектепте бір кабинет жасақталып, жеке музей ашылды. Музейдің іші өнегесі биік қазақ қызының бүкіл еңбек жолы жас ұрпақтың санасында жаңғырып тұратындай елеулі естеліктерімен көмкерілген. Біздің бабаларымыз осы сіздер отырған шұрайлы өлкеден 8000 жыл бұрын қазіргі Жапонияға көшкен тарихтан белгілі. Ал арғы дәуірлердегі Жапон мәдениеті мен тарих туралы осы Мағрипа Жылқыбаеваның еңбектерінде айтылады. Тіпті біздің ежелгі баты бабамыз Чоу Токи Тайчи туралы да құнды мәліметтер бар. Сондықтан мен бұл еңбектерді өте жоғары бағалаймын. Мағрипа Шөжеғұлқызының 30 жыл көз майын сарп етіп індете зерттеген тақырыбы алтын адам мен сақ қорғандары төңірегінде. Бүгінде соңында қолжазба түрінде қалған 22 томдық еңбегі бар. Енді оларды жарыққа шығаруға мемлекеттік қолдау қажет дейді ғалымның бай мұрасын насихаттап жүрген ұрпақтары. Ойымда тек қана бір нәрсе бар, ол анамның аманатын орындау, яғни қолжазбаларын жинақтап, кітап етіп бастырып, еліне жетіп жатса, сол аманатының орындалғаны Мағрипа Жылқыбаеваның алтын адамға, алтын адам мұрасын жазуын расшифровкалап шығарған ғылыми жаңалықтарын жарыққа шығару ол мемлекеттік деңгейде қолға алынатын іс деп білемін. Бір айта кетерлігі, Мағрипа Жылқыбаева физика ғылымы бойынша да бірнеше әдістемелік оқулықтың авторы. Сондай-ақ қазақ сатирасында да өнімді қалам тербеп, соңына жалғасы бар ұтыс атты әдеби кітап қалдырған қарымды қаламгер. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.
Қадырмен дүгірермен бүгінге айтар ақпарат осы. Дүйсенбіде амандықта сауықтыға ұшайық.